Бүгін Қостанайда 7 жасар Виктория Ганяның өліміне қатысты сот отырысы басталды. Айыпталушы 31 жастағы облыс орталығының тұрғыны. Оған бейкүнә бүлдіршінді айуандықпен зорлап өлтірді деген кінә тағылып отыр. Тергеу барысында оның бұдан басқа да бірнеше ауыр қылмыс жасағаны анықталған. Елді дүрліктірген қылмыстық іс бойынша алғашқы сот отырысы жайында өңірдегі тілшіміз Мағауия Қалиев әңгімелейді. Сот отырысы жабық жағдайда өтуде. Алғашқы тыңдалымда сотталушының жеке бас туралы анықтамалар беріліп, дерек мәліметтер жария етіледі. Екі жақтың құқықтары түсіндіріледі. Қорғаушының ой-пікірі, өтініш талаптары тыңдалады. Білуімше, айыпталушы ер адам бірнеше қылмыстық іс бойынша жауапкершілікке тартылып отыр. Атап айтсақ, оның 5 ұрлық, 4 кісі өліміне қатысы бар екендігі мәлім болған. Соның ішінде кәмелетке толмаған 2 қыз баланы зорлағаны тағы бар. Оның бірі 7 жасар Виктория Ганя. Еске сала кетейік, бүлдіршін былтырғы жылдың 24-ші сәуірінде Рудный қаласында жоғалған еді. Іздеу шаралары бір айға созылып, ақыры бейкүнә бүлдіршіннің денесін еріктілердің бірі қала шетіндегі қаңыраған ғимараттан тапқан болатын. Бастапқы іздестіру шаралары кезінде күдікті ретінде қамауға алынған жас жігіт кейін босатылды. Ол жүйке ауруына шалдыққан адам болып шықты. Ал бұл кезде қазіргі айыпталушы шағын ұрлық жасап түрмеге түскен екен. Бұл күн жас қыздың жоғалған уақытымен тұспа-тұс келеді. Тергеу материалдарына сүйенсек, ол соңғы 3 жылда 3 адамның қанын мойнына жүктеген. Оның екеуі осы уақытқа дейін үсті-үсті жоғалып кетті деп саналып келді. Олардың денесін қай жерде көмгендігін өзі көрсетіп берген. Қылмыстық істердің ауқымдылығына қарап, сот процесі ұзаққа созылады деп болжам жасауға болады. Айыпталушы істі қарау барысына алқабилерді қатыстыру құқығын пайдаланған жоқ. Біз сот процесін назарда ұстайтын боламыз.